Оңтүстік Кореяда иттерді етке өткізу үшін фермаларда арнайы асырайды екен. Халықаралық жануарларды қорғау ұйымы осындай бір қожалықтың жұмысын тоқтатып, құтқарылған 200-ге жуық итті елден алып кететін болды. Сеулден 140 шақырым жерде орналасқан бұл қожалық 30 жылдан бері ит асыраумен айналысады екен. Халықаралық жануарларды қорғау ұйымы енді оларды ұшақпен ақш қалып кетуді жоспарлап отыр. Құтқарылған иттер Америкада асырап алушыларға табыс етіледі. Жанашырлар 2 жылда осындай шаруашылықпен айналысып отырған 6 бірдей фирманы жапқан. Алайда бұл теңіздегі тамшы сияқты, себебі иттің етін жақсы көретін Оңтүстік Кореяда мұндай 17 мың қожалық ісін дөңгелентіп отыр. Оңтүстік Корея иттерді фермада асырап отырған әлемдегі жалғыз мемлекет. Мен Қытай мен Вьетнамда болдым, ол жерде иттің етіне құмарлар қаңғыбас жануарларды көшеден ұстайды.